Шымкент көне түркі тілінен аударғанда жасыл қала дегенді білдіреді. Тәуелсіздік алғалы бері шырайлана түскен Шымқала енді агломерациялық орталыққа айналмақ. Бұл туралы халыққа жолдауында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев айтқан болатын. Халқы тығыз орналасқан оңтүстік Қазақстан облысының орталығы қай бағытта және қалай дамитын болады? Бұл туралы бізбен тікелей эфирде байланысқа шыққан осы өңірдегі тілшіміз Әбдес Рахманұлы айтып береді. Әбдес, сөз өзіңізде. Саламатсыз ба, Алмагүл? Елбасының жолдауында айтылған тапсырмасын орындау үшін Шымкент қаласының шекарасы 2,5 есеге ұлғайтылды. Қазір 117 мың гектарға жетті аумағы. Қаланың бас жоспары бекітілген, қаланың даму жоспары да жасалынған. Қазір қалаға бір биылдың өзінде 100 миллиард теңге инвестиция тартылмақшы болып отыр. Басым бағыт тұрғын үй құрылысына бөлінбек. 2020 жылға дейін Шымкентте 1,2 миллион шаршы метрді құрайтын 400 көпқабатты үй салынады деп жоспарланған. Қаланың қай бағытта қалай дамитыны туралы облыс әкімінің орынбасары Ербол Садыр айтып береді. Қаланың шығыс бағытында жаңа әкімшілік іскерлік орталығын салу үшін 363 гектар жер бөлініп, қазіргі кезде әлеуметтік нысандардың тұрғын үйлер 9 қабатты, 14 қабатты, көп қабатты тұрғын үйлердің құрылыстары жүргізілуде. Өткен жылдың өзінде орталық кітапхана, отырар кітапханасы, одан кейін көрме орталығы пайдалануға берілді. Сонымен қатар Тұран, Сауран, Мөлтек аудандарында да көп қабатты тұрғын үйлер салынатын болады. Осы жаңа мөлтек аудандарды инфрақұрылыммен дамыту үшін биылғы жылдың өзінде бюджеттен 12 миллиард теңге қаржы бөлініп, жаңа 160 гекакалориялық қазандықтың құрылысы басталды. Бозарық подстанциясының жобасметалық құжаттамасы әзірленді. Бұл жаңа мөлтек аудандарын үздіксіз электр энергиясыменен және жылумен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар, қаланың іргесіндегі 40 елді мекен, 150 мың адам тұратын Шымкент қаласының құрамына енді, сөйтіп Шымкент тұрғындары 1 миллион адамға жақындады. Бізде бар мәлімет осы, Алмагүл. Рахмет, Әбдес. Тікелей байланыста болған Шымкент қаласындағы тілшіміз Әбдес Рахман.